Сәлеметсіздер ме, қонақжайлық кәсіпорын экономикасы пәнінің, қонақжайлық кәсіпорын экономикасы курсының пәні тақырыбында өз дәрісімді сіздерге таныстырамын. Қонақжайлылық және туризм индустриясындағы кәсіпорын экономикасы курсы туризм саласындағы экономика саласындағы мамандардың білім деңгейін қалыптастыратын экономика ғылымының арнайы пәндерінің құрамдас бөлігі болып табылады. Оны оқытуды, осы пәнді оқытудың негізгі мақсаты ол болашақ мамандардың теориялық даярлау ғана емес, сонымен қатар кәсіпорын экономикасын басқару саласында практикалық дағдылар мен дағдыларды дамыту болып табылады. Экономика бұл ресурстарды басқару туралы ғылым шектеулі қаражат жағдайында көптеген және өсіп келе жатқан қажеттіліктерін қанағаттандыруға тырысатын адамдардың әрекеті мен мүдделерін зерттейді. Экономикалық теория және тұлғалардың шексіз қажеттіліктері мен экономикалық жүйелердің шектеулі мүмкіндіктер жағдайында қоғам нені, қалай және кім үшін өндіру керек екендігін зерттейді. Экономика ғылымы ағаштың дініне ұқсас, оның тәжі жалпы жеке пәндердің жиынтығы болып табылады. Сондай ақ экономикалық шындықты білу үшін тек экономикалық пәндер ғана емес, сонымен қатар пәнаралық зерттеулер де қолданылады. Мысалы, қолданбалы статистика және шешім қабылдау теориясы. Кәсіпорын экономикасы пайдалы өнімдер мен қызметтерді өндіруге арналған белгілі бір және шектеулі ресурстардың жеке кәсіпорын аясында қалай бөлінетінін және пайдаланылатындығын зерттейтін пән болып табылады. Кәсіпорын экономикасы бұл өндіріс факторларының, өндірістік емес факторларының, айналым қорларының, дайын өнімнің, кәсіпорынның банктік шоттарындағы ақшаның, бағалы қағаздардың, меншіктің материалдық емес қорларының, өнімді сату және түрлі қызметтерді ұсыну нәтижесінде алынған кірістер мен кірістердің жиынтығы болып табылады. Кәсіпорын бұл әдетте жалпы капитал жеке немесе ұжымдық шеңберіндегі экономикалық қатынастардың субъектісі. Экономикада әртүрлі кәсіпорындар жұмыс істейді. Олар бір-бірінен бір қатар белгілері бойынша ерекшеленеді. Сондай-ақ ол мынандай белгілері бойынша салалық тиістілік, мөлшері, мамандандыру дәрежесі және бір тіпті өнімдер мен қызметтерді өндіру ауқымы, өндірісті ұйымдастыру әдістері және оны механикаландыру мен автоматтандыру дәрежесі, ұйымдық-құқықтық нысандар және тағы басқалар арқылы. Кәсіпорындардың жіктелуі экономика мен өндіріс процесін ұйымдастыруда, басқарудың ұйымдық құрылымын дамытуда, компьютерлендіруде, жабдықтау және сату логистикасында, қызметкерлерге қойылатын біліктілік талаптарында және басқа да мақсаттарда үлкен маңызға ие. Жіктеу келесі белгілері бойынша жүзеге асырылады. Өндіріс сипаты мен тұтынылатын ресурстарды, дайын өнімнің немесе қызметкерлердің мақсаты мен қасиеттерін, өндірістік процестердің техникалық және технологиялық тұтастығы, жыл ішінде жұмыс уақытын қоса алғанда салалық тиістілігі бойынша. Өндіріс сипаты бойынша материалдық өндіріс, сауда және қызмет көрсету салаларындағы кәсіпорындар болды. Дайын өнімнің мақсаты бойынша тұтыну заттары өндіретін және қызметтер өндіретін өндіріс құралдары болды. Ал технология ортақтығы бойынша өндірістік қызметтің үздіксіз және дискретті процестерімен механикаландырылған және қол еңбегінің басымдылығы мен. Жыл ішінде жұмыс уақыты бойынша жыл бойы және маусымдық әрекеті болды. Кәсіпорын көлемі бойынша ірі, орта және шағын болды. Кәсіпорынды осы топтардың біріне жатқызудың басты критері экономика салалары бойынша сараланатын қызметкерлер саны болып табылады. Өнімдер мен қызметтерді өндірудің мамандануы мен ауқымы бойынша аралас және мамандандырылған болып жіктелінеді.
Қазіргі заманғы кәсіпорын, мемлекет және басқа да қаржылық және экономикалық институттар мен ұйымдар бақылайтын және реттейтін нарықты ортада мынандай бастапқы экономикалық қағидаттармен негізінде жұмыс істейді. Олар шаруашылық жүргізу еркіндігін және тиісінше бастамашылық және жауапкершілік еркіндігін қалайды. Олардың экономикалық қызметі туристік нарық заңдарында құн, сұраныс пен ұсыныс, бәсекелестік, ақша айналымы, баға заңдары объективті түрде бағынады. Мемлекеттік және қоғамдық институттар, атап айтқанда қауымдастықтар, туризмге туристік өзіне, табиғатқа және тұтастай қоғамға қатысты әлеуметтік және моральдық принцип енгізу мақсатында. Сондай-ақ қонақжайлылық нарықтық процестерді реттеуге тырысады. Сонымен қазіргі заман кәсіпорынның шаруашылық қызметінің өнері екі принципті мемлекет реттейтін нарықтық және институционалдық органикалық біріктіруден тұрады. Жалпы менің осы қонақжайлық кәсіпорын экономикасы пәні бойынша таныстыратын дәрісім осымен аяқталады. Назар салтындағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.